Біз деген тума тобымыз, осылай 4 адамнан тұрамыз, 2 жыл болды құрылғанымызға. Өздерін жігіттер осылай таныстырды. Қазақ шоу-бизнесіне аяқ басқандарына 2 жыл толса да, аталмыш топтың қоржынында бірде-бір бейнебаян жоқ. 4 рет біз талпындық, 4 рет талпындық, бірақ өзімізге ұнамады, былай бастап көрдік, ой басында былай болған, одан кейін шық білетқанда бірден осы жерде тоқтайық, бұл болмайды деп. Тоқтау салдық. Енді осы 2-3 айдың ішінде қазір бір ойымыз бар, соны жүзеге асырамыз, көреміз. Бейнебаян түсірмеудің тағы бір себебі ол студиядағы еңбек. Жігіттердің уақытының көп бөлігі ән жазумен өтеді екен. Ең бастысы жаңағы өлеңдеріміздің әрлендіруі, қалай ол болады, қалай ойналады, қалай болатын. Негізінен көбінде студияда өтіп отыр. Соның арқасында міне 2 жылдың ішінде 2 альбом дайындап отырмыз. Жаңа күй табақтағы әндердің берер ойы да бар. Енді ол жақта ой. Негізі біз жазылып атқан әндерден бір қалай айтса, бір әңгіме сияқты айтылса деп ойлағанбыз. Өлеңдерді рет-рет деп солай қойдық. 2 үнтаспаға 21 туынды енді. Сахнада үнемі жанды дауысты ән салатын топтан алдағы уақытта бейнебаян күтеміз. Оны жарыққа шығарамын дегенше жігіттердің өнеріне баға бере отырыңыздар.